Көптеген клиникалар күдер үзіп, дәрменсіздік танытқан науқастың ауруын қостанайлық дәрігерлер емдеп шығарды. Олар батыл адамға барып, 80-ге таяған қарияның жүрек ісігін алып тастады. Бұл операцияның күрделілігі сол, тым ұлғайып кеткен ісік жүрек жұмысын әлсіретіп жіберген. Сондықтан науқастың аман қаларына үміттен гөрі күдік басым еді. Қатерлі дертке қарсы күресте қостанайлық дәрігерлердің тағы бір жеңісі жайлы өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев әңгімелейді. Ақжібек әжейдің 2 жылдан бері көрмеген азабы аз емес. Соңғы жылда тіпті тынысы тарылып, демалуы қиындаған. Ұйқыдан қалып отырған күйде ғана көз шырымын алады екен. Қисайса болды, жүрегі қысылады. Балалары алыс жақын жерлердегі біраз клиникаларға апарыпты. Бірақ қартананың жасын ескеріп, және жүрек ісігінің тым үлкендігін айтып, бәрі ем қолданудан қорыққан. Сіз жаралмайсыз, операцияға ала алмаймыз деп қойып бермені. Білмеймін қандай не екен. Мен білмеймін бала апарды ғой. Қай жерге барған, қай жеріне қойған. Енді тіпті болмағасын, мынау демалым күшті болғасын. Осында келдім қайтадан. Жан тәтті ғой. Жан беру оңай ма? Енді осы Құдайға шүкір деп отырмын енді. Операциядан кейін жағдайым жақсы. Біраз жерге бардық, однако не болған жоқ. Ешкім көмектескен жоқ. Ойлағанда жоқпыз, осындай операция бізде қалада жасайды деп. Бәрі жақсы болды, жақсы өтті. Біз уже ойлаған, біз все, бітті ғой деп. Однако мына Вячеслав Борисович қайтадан екінші өмір беріп отыр. Вячеслав Ачкасов еліміздегі білікті кардиохирургтардың бірі. Жүрекке операция жасауы бұл бірінші емес. Алайда 14 жылдық тәжірибесінде мұндай жүректің ірі ісігін алғашқы рет кездестіріпті. Опухоли гигантского размера встречаются крайне редко. Ісіктің соншалықты үлкен болуы сирек ұшырасатын жағдай. Біз операция жасаған науқас жүрегінің 90-95% аумағын ісік жайлап кеткен. Оның үстіне қарт кісінің жасын ескерсек, операция оңайға соққан жоқ. Бақытымызға қарай бәрі сәтті өтті. Что все прошло удачно. Айта кетелік, шетелде мұндай операция ақысы 100 000 евроға жуық, ал Қазақстанда тегін. Және мамандардың біліктілігі, құрал-жабдықтардың сапалығы да кем соқпайды. 80-ші жылдары осы дертті анықтағанымызға мәз болатынбыз. Бүгінде диагностикамен шектелмей, қауіпті кеселден емдеп, жазуға да мүмкіндігіміз бар. Бұл біздің үлкен жеңісіміз. Ал бүгін Ақжібек әжей ауруханадан шықты. Қартананың өміріне араша түскен ақ халат абзал жандарға айтар алғысы шексіз. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай.